Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, Яңа ғасыр каналында Ҡым сәғәте тапшыруының сираттағы шығарылышы. Бүгін студиябыздың ҡунағы танылған журналист, Ватаным Татарстан газетасының баш мөхәррире Миңназим Сәфәров. Миңназим әфәнде, исәнмесез. Исәнмесез. Миңназим, әле менә синең белән сөйләшер алдыннан ниндәйдер кереш әңгәмәдә шуңа шок ҡаттым. Инде 60 яшка җитеп, ғүмер буйы журналистика тармағында эшләп, бер исемең юк икән. Исем шулай булды бу. Исем бит ул бар я юк, Данил. Шуңа күрә исемне теге терсәк белән төртеп алган исем. Анда исемнәр дә бардыр инде әлбәттә. Ләкин яраткан бигрәк тә инде. Аны эше белән, гамәле белән шул танылсаң исемең була инде ул. Ә булай хатын-кызларга килешәдер дип уйлыйм теге. Атказанган дигән исемнәр име, халык артистлар дигән исемнәр, алар икенче категория кешеләре. Журналист кешегәнең гамәлләре һәм эше белән була тиешмәгән калса. Юк, шулай да менә әйтүшеләр дә булмады мине инде менә Миңназым син бит инде лаек сиңа инде булса анда үз профилең буенча без бит инде от казанган исемнәр бар бит инде журналистика тармагында да бар яңадан барлыкка килде им элекегеләр дә бар инде мәдәният хезмәткәре дигән им инде сезнең укучыларыгыз исемнәр алып бетерде алды әйе әйтәмеш мин шундый мәктәптә тәрбияләндем Наил Исмагыл Шәрәфиев дигән мәрхүм урыны җәннәттә булсын ул шундый кешеде исем өчен түгел, көнем өчен түгел, дінім өчен деп үйретті бізіне, ішлеген үшін өзің үшін, ләкін әрсізләнім жүрі ол мотор сифат түгіл, журналистқа қас сифат түгіл деп үйретті бізіне. Шоған күрі өзіде олсынғы йылдардағына аңа әтіп тұртып диярлікіне берділер ол есімлеріне Татарстанның, хәм Россияның есімлерін алды олсынғынан алыға мәжбүр болғандыр деп өйлем. Ләкін бізіне шоға үйретті, есім я бар, я йоқ деп өйтетіған үй олызы, әрхом. Сынанда. Аңа карап, Миңназым Сәфәров дигән исем бар. Әйе, ул шулай бит инде. Аның күпме генә регалияларын санасаң да, әгәр дә ул синең эшең гамәлең булмаса, аны беркем бергә, сине беркем дә белмәс иде. Менә тагын бер нәрсәне ачыклап китик әле. Бәлки тамашачыларның белгәне дә бардыр, белмәгәне дә бардыр. Сезнең чын фамилиягыз Сипперов. Менә Сипперов паспорттагысы дип әйтәм. Паспорттагысы дип әйтик мен. Сипперов ни рәвешле һәм кайчан һәм ни сәбәпле Сәфәровка кирип китте? Тарихы бар маның? Мин Шуашидан, беләсез инде мен, Мишер. Шуашида, Шуашлар, күрәсендер инде, Шуашлар да бит Ф харифе юк, П алар, П, Псауынан 10 аяқы деп сиерешәләр алар, имә? Татарша сиерешәләр. Шуан күрә, Сәфәр, Сәпәр, Сәфәр, деген, бабай минем Сәфәр болған инде, әлбәттә. Бабамның атасы. Шуан күрә, Сәфәр, Нидә Мишәрдә сәпәр дип йөртәләр. Мишәрдә генә түгел, гомумән Ноғайда да бугай. Бездә Ноғай компаниясы да бар безнең авылда. Чөнки мин үзебезнең авыл турында китап язгач, мин аның әзрәк төбенә төшә башладым инде нәрсә икәнлеген. Сәфәр, сәпәр, шуаш нәрсә дип әйтсә инде. Менә шуннан Сиппер, бездә Сапперовлар да бар әле тагын безнең авылда, миннән башка тагын безнең бер бабайдан килә торганнар. Теленнән ничек килгән, ничек ишеткән, шулай язган. Урыста да күп бит инде аның фамилияләре. Ничек ишеткән, шулай язып, шулай язган. Бабай Сәфәр бабай. Инде менә син үзең әйтә башладың, Шуашияның Батыр районыннан бит инде тумышың белән. Без беләбез, бу Батыр районы ул элегелектән, гомумән Шуаши өлкәсендә яшәүче татарлар дип әйтик, алар элегелектән сәүдәгәрлек, эшмәккәрлек белән шөгыльләнгәннәр. Алар менә ничек дип әйтик, менә шул бизнес өлкәсендә тармагында күп җиргәннәр, күп белгәннәр. Күп җиргәннәр, күп белгәннәр. Безнең менә монда Казандагы Үзәк базарда гомер-гомергә ит белән сәүдә итүчеләр алар. Шыгырдан итчеләре донлыклы имән. Менә син үзең шул яктан сәүдәгәрлек шушы үзегезнең яктагы һөнәри династияны дәвам итү теләге бер дә булмадымы? Ул ягы белән генә түгел, Данил, аннан соң авылы белән дә шулай ул. Менә шул шыгырданнар безгә икенче төрле карыйлар. Шыгырданнар бездән истән аска карыйлар безнең авылга. Әйе. Чөнки бездә андый сәүдәгәрлек әзрәк аларга караганда. Әйе, безнең авылда. Авыл авылы белән бит ул. Сыгыт авылы. Сыгыт авылы. Сыгыт авылы. Әйе. Аннан соң икенче ягы да бардыр инде. Хәтта алай дип әйтсәң, шыгырданда да шукындыру заманнарында берлеше шукындырылган булган. Шукындырылганнан соң яңадан кайтканнар. Чөнки тарихта билгеле бит инде шукындырган халыкка икенчерәк төрле карау ниге бар, галәмәте бар. Авыл әлбәттә инде 500 хуҗалык дип йөртәбез без 500 татар сыгы дип йөртәләр телдә әзрәк хәзер кимегән бу шартлар бар дип әйтәләр буга инде бездә дә мин соңгы вакытта еш кайтып җырмыйм. Ләкин анда бит менә шулай итеп бер булып яшәмәсәң
өзің үшін, өзің автоном болып ешемесен, өзіңнің өзің қайғыртмасаң, сені қайғыртушы жоқ. Мына ол Татарстанға келгенсен, өзіңнің илем деге, номинал болса да, өзіңнің илем, өзің Татарстаным деп яшайсың. Мында индидер яқлау бар шекілі, мен енді сақтану шарасы бар шекілі. Әтегінде біз сен өзің ияңда тұғыл, өзіңнің жеріңде яшасаң да. Біз өзіміз жерімізде яшаймыз әлбетте. Тарихы не бойынша ауылының біздің бұлар туздырылғаннан соң барлыққа келген ауылымыздың негізі. Ләкин автоном рәвіште яшамасаң, сенің барыбір теге территориал бөлініш бар ол, һәм анда көпшілік бітінді әлбәтте. Біздің Шуаш жерінде шуаштар көпшілік, янаша дус халық болып яшасак, бірін-бірінен бірге яшасак та. Шуңа күрә, өзің өзің қайғырсаң яшайсың, һөнәрің болса алға кетесің, болмаса баба әйтә торғаны, әнә шул салам түбәле иңде ғұмыр кешіресең инде. Ғұмыр-ғұмырға теге кішілік кішілі яшаген, кішісіз қалған. Яғни тұрмыш шартлары шуңа... Итәрі, итәрі. Міне, сіздің еш шағыңызда үш құялығыз болған, һәм олар үшісі де тұрмыш қашқан, білуімше. Дұрыс, еренгенсіз. Міне, шушы қиялар турында өзегіз біріне қадар шарихлап кетсегіз еді. Нешін, міне, шул нәп, міне, шул үш қиял еді? Алар бірсінде бірсі бейленгендір енді, ләкен ол кісі үшін қасты сыйфатлар тұғыл бірсі де, олар сыңынан аңларлар, еме. Әлбәтті, татар баласы, неден телевизордан қараға шенде, бізге тұтансық еді, башта пластинкадан, артистларының жырлауын таңылау, артистларыны күруі бәқтіне ерішу, ауыла келген артистларыны енді, һәм шулар шекілі болуға тұршу. Ғұмыр-ғұмырға біздің түбәкте яшаушылар Қазан татарлары деп, Қазан деп біз әр уақытта қарап ешедік шынды. Ол біздің қыбылабыз болды әр уақытта да. Шуңа күрі бейірге тұрышу, артист болуға тұрышу, дедір ол бүтін баларын да көңіліне кіре тұрғандыр енді. Касманов білен енеше бұл атығандыр. Мен Касманов бұл тірегім болмады. Әм ұқтушылық, әлбетті ұқтушылық ауылды жерінде өзегіз бұресіз. Мұхаммед Абай Әйтмішілі ұқтушы ол ауылда ең изгі ханәрлерін бірсі. Ұқтушы беренге ашамай, ұқтушы ең илахи зат бетін. Әм әлбетті енді журналист болу. Журналист болу, совет заманында өзегіз бұресіз журналистикін нәрсе екерлігіне ме? Пионер сборлары турында язу, кағаз жию, кіл жию, темір жию турында язылған хабарларыны район қайсында бастыру. Яки шығырлар язу енді. Нашу журналистке деп аталадыр. Шыннан бәлкім шуларыны көріп тұр енді. Біздің ауылда менің шекілі язушылар бік көп еді. Қатерім ялғышмаса язып қорамаған кіші болмағандырды мәктепте. Аларын бітінісі де. Лекен нешептір мәктеп директор мен әр уақытта сен журналист болуға тиіш, сен журналистқа баруға тиіш деп. Ол нешептір көңілге бір юнеліш беріп тұрды әр уақытта. Мен бәлкім ол басымшалық етмеген болса, мен бәлкім ұқтышылыққа кеткен болар ем. Міне шындай нәрсек болды тұрмышта. Шул үш хүнәрдің, деп айтық, үш қиялдың ең біріншісі сіз язу білен башлайсыз, шулай бітейін мәктепте оқыған шақта оқ. Енді. Ондан соң енді соңырақ бию, хүнәрі өзләштіресіз университет оқығанда, ондан соң енді келіп ұқтушылық хүнәрі енді көп бедір тәжірибе тұплағаннан соң, ондан соң енді соңырақ келген сіздің қиялыңыз. Ол ұртақлашу енді, ұқтушылық деп айтмесе мен әлбетте, ләкен тәжірибе ұртақлашу. Мен аларын өзімнің студентларымда ветеретілім әйләмейді, менің коллегалар. Язағына башлаған коллегалар, мен яқтыраған қаталарын ясамасынлар деп, мен көрген ауырларына көргеш неше кетіп, ондан шығу еуларын үйретуі дейші. Мен әшіндей тіге практик, практика білен теорияны бірге бейлеуші кіші боларақ. Мен бетінде 83 жылдан бері журналист кіда әшіліп, шоңа көрі, мәселді, әйтір сөзім ұртақлашыр тәжірбе бар бетінде, әзім әз болса да. Мұна мен өзім білен бір группыда оқыған Васил Ғарифуллин, мәғлім шахыз Татарстанда, доктор, фәннәр докторы, журналист, кафедра мүдірі, декан болып ішілеген кіші, ол бәлкім менің яқыннан бірген көрі тәргеш берген дейді. Мені әр вақытта тұрмыштан мен әршінде кішілері сұрады, ол шырақлық шекілі, ләкін тұрмышта шырақлық көп бейті ол. Тұрмыштағы шырақлық әр басыда законшалық деп атала. Міне, біз әлі бұл университеттағы журналистика факультетін әлі тауан айланып айтар біз әңгеме барышында. Бүгінгінде сіз республикада татар тілінде шығушы ең зор, деп айтайық, дәулет газетін жетекшісіз, Ватаным Татарстан. Біз бүгін айтамыз, міне, газет журналларының тиражлары кеми, оқушылар азая деп, бұл шыннан да шулай ма? Хәм сізіне бүгінгі күнде бұл газетіне кімдер оқи? Нінде болса сіз социологиялық тексерулер ұздырасыз ма? Яш бойынша, хүнерлері бойынша, нінде кішілер Ватанымын оқилар бүгін? Әгер де зордан сөйлей бастасақ, журналистика турында, шыннан да газет журналдар турында. Сіз білесіз енді тарих бойынша еме, радио барлыққа келгеннен соң да бізге өлім үйірі баштылар. Міне радио барлыққа келді, газеттілер бітті, телевизия барлыққа келгеннен соң енді бітінлей бітешек деп, ха интернет келіп шықты, қазір яңадан бізге өлім үйірі баштылар еме, шауқым кетті, мауығы бар әлбетті, ләкен
Мин аның тарафдары түгіл, хәр нәрсенің үз орны бар, хәр нәрсенің үз вақыты бар, мауғу бар, аннан тую бар. Ләкин классик мәғнәсіндегі газета журналларда, китапта, алыпса, әгерде газета журналлар бүгін үләлер екен, ертегі китапқа шырыз етешек, бүді өзіңіз білесіз, ол негуенше, типология беше, нәқ шулай бара. Шуан көре, аның үзің күшісі бар, мауғу да, әлбәтте, еш вақытта да, үсмір шақта да кіші мауға, ләкен соңынан бары қайта ол. Кішінің еші өрегіші бары бір түрлі үлкілемейтінде. Еш үлі өте, тұрмыш тәжірибесі өте. Шуан көре, көбірек тәжірибе топылаған тұрмышта нәрседір аңаларға білірге әтілеген кішілер, ертеген нәрсе боларға жиына, ертеген нәрсе болашақ деген сұрауға жауап іздеушілер оқиылар деп ойлаймын. Жидди матбуғатын, біздің газетінің аты жидди матбуғатында сөз бара. Чөнки жидди матбуғат терезесінде сары матбуғат деген һәм шәхси эшмәкәрләрнең теге үзләренең бизнесын тәшкил иткән газета журналлар да бар. Әлбәттә, аларга төрлечә карарга була, ләкин һәркемнең үз эше, һәркемнең үз шөгыле, үз кыбласы. Жидди матбуғат ол шыннан да җәмгыятькә хәбәр салучы гына түгел, хәбәр салучы җитәрлек бүген мәгълүмат чаралары. Ул аналитика белән шөгыльләнергә тиеш. Бүген калса, миңа калса бүген әлеге дә бая. Фикер формалаштыруга ярдәм итә. Халыкны менә җыю, туплау, соңгы вакытта үземдә 2 мәртәбә, 1-2 мәртәбә чыгыш ясарга туры килде. Үзебезнең газета, югыйсә мин үземнең газета үземә сүз бирергә не бик үк тыраклык саналмыйм. Чөнки теге үз эшеннән файдаланганда бетмәсен нәрсә инде менә үзе редактор югыйсә алып була тиеш түгелдер дип уйлыйм. Чөнки минем нәрсә уйлаганымны, минем фикеремне безнең газетаны алдырып укучылар белгә хакы бардыр дип уйлыйм. Әйтмичә булдыра алмадым, чөнки авыр вакытта газета кирәк, газета журнал кирәк. Әлбәттә, без теге зур халык дип иренгән гомеребез буе яшәргә. Зур халык, без теге татарбыз инде, гомер-гомергә Россиядә икенче урында үзебезгә, үзебез шундый. Ләкин зурдан кичкенә калу һәм хур булу өчен дә күп кирәкми икән. Бөтенләй бетү өчен дә күп кирәкми икән. Аны без менә соңгы вакытта сиздек. Шундый вакытта кирәк. Кичкенә генә әйберне югалтмас өчен дә берләшергә кирәк. Нидер фикер берлеге кирәк. Күңел берлеге кирәк. Тел берлеге кирәк. Дин берлеге кирәк. Менә шуларны кешегә төшендерү өчен бер уртак мәйдан кирәк. Ул телевидение буламы, ул газета журнал буламы. Менә шуны аңладык без. Бик җәйелеп киткән вакытта да бик онытылып киттек без күп вакытта. Нәрсә эшләгәнебезне белми башладык. Барысы шул багырып шикелле тыелды. Бөтен нәрсә шул без теләгәнчә булыр. Алай гына түгел икән баксаң. Һәр кешенең генә әйбер эшендә керешергә кирәк икән. Сез бит ватанымга килгәнчә инде 20 елдан артык Татарстан яшьләре газетасында гади хәбәрчедән алып баш мөхәррирнең урынбасарына кадәр эшләгән кеше. Әйтегез әле, менә бүгенге көндә Ватаным Татарстан газетасын Татарстан яшьләре форматында, ягъни бераз җиңелрәк шул ук вакытта аналитика белән калдырып эшләү мөмкинлеге бармы, юкмы? Әллә инде алар X2 формат аларга кагылырга ярамыймы? Бар, бар, без аңа омтылабыз. Мин килгәч тә шу омтыла башладым, чөнки шул мәктәп үткән бит мин. Татарстан яшьләренең форматында 20 ел буе эшләде, ул бит аны бик тәсенә башына чыгарып ташлап булмый. Әлбәттә, аны үзгәртү бик авыр. Ул менә ага торган елга бар бит, зур. Идел елгасы ага, мәсәлән, син генә Исмагыл Келәдерин, Миназым килде менә баш ниләрне сөйләсен, баш исемнәр үзгәрә башлады бит әдер. Инде булса үзенең ниен куллана башлады бит. Ләкин бөтенлек кузгалып булмый. Менә ул ага икән, 100 еллар буе аккан, 100 ел була сүз уңайыннан Ватан Татарстан газетасына Алла бирса быел мартта име. Аккан ул, һәм һәр кем килеп аны үзенчә бергалый башласа, име ул бер булмый аны. Ул махина. Аның өчен кешенең фикерләү дәрәҗәсен әкрен-әкрен, аның өчен язу куәсен, язу дәрәҗәсен әз генә ничектер әле стел сугып булмый, журналистикада үзегез беләсез. Редактор булсаң да, кем булсаң да стел сугып, менә болай языгыз дип әйтеп булмый. Ул журналистика булмый аның саны. Ул әлбәттә отчет язырга була. Шуңа күрә без әгәр дә чагыштырып карасагыз, яки чагыштырып карасалар, укучылар, менә 14 еллык, мин 14 ел булды минем монда килеп эшли башлавыма. 14 еллык ничә чыккан газета һәм бүген ничә чыга. Баш исемнәрдән башлап, материалларның форматына һәм башкасына карап, алар үзгәрде әлбәттә. Ләкин Татарстан эшләрен яңадан копияләштерү яки аны күчерү, миңа калса, ул шулай ук дөрес булмас иде. Татарстан эшләрен үзе шулай ук үзгәрә. Ул без эшләгәндә Татарстан эшләре түгел бүген. Ул укучыларның күбрәк өлеше кергән, ул икенчерәк төрле теге ничектер стихийнерәк балка килгән материаллары һәм үзенең журналистлары әзерәк катнашкан нидер бер симбиоз дәрәҗәсендә. Аның үзенең гизе бар. Халык авазы күбрәк. Әйе, күбрәк халык. Менә шул кадәр гомер эшләгәннән соң Татарстан яшьләреннән ул китү сезгә җиңел булмагандыр әлбәттә. Ни өчен Ватаным Татарстан газетасына менә сезнең кандидатураны тәкъдим иттеләр дип уйлыйсыз? Һәм килешү анда сез шундук килештегезме, авыр булдымы?
Анда шлерменди башына кетермеген ийм. Чынки анда бик житти абзыйлар, мен күзлүктөн караганда ийм, акшашлы, сонда турмуш тажрибеси топлаган, партия менен энешегине жүрө турган, дүрүс кине карай турган, дүрүс кине тиги артык аракет жасамый турган, ийм, галстуклу. Мен бик житти кишилер иштейди. Ул менен кас айбер түгүл. Биз анда өзүбүз өрөк эле бир айла болуп татар сыяктанда бала чага жыентиги фикирлер бизде кой вакытта бүтүнсүздө тиги келиштирилмегендер инде. Улакта бар иш инде заманнар алдарак газеттер, партия газеттер бизге тизетелер бизни заманында. Этика сакланмыдыр ий хатта. Мына бу материалды бастаганда дирешлемегендер деп анды заманнарда бар иде. Биз нак семьядагы шекилде мына ылык киши бар, марк еш киши бар. Мен ала хатырым газеттер менен газеттер бир-бирлери менен узбитлеринде нидер бахаслар алып барылган. Сизде булай болгон, бизде булай болгон. Этика закондору югуча бузулган, чүнки бирөөнүндө айласына кирип тиги син булай бул деп айтырга тийиш түгүл шекилде бүгүн. Лекин Омар Үтейкен ул 20 жылдан соң Исмагыль тәкъдим ясаганнар деп уйладым мен, чөнки Исмагыль мине кудалы башлады. Исмагыльгә тәкъдим ясаганнар кичле журналист, кичле редактор, баш редактор бит инде. Исмагыль әйтте, мин назым мине маңа кишимдә дәртимдә җитми диде. Моны булдырсаң сен генә булдырасың. Синең яшьлегең бар, җүләрлегең бар диде ул вакытта. Хәтта минем дә инде яшьлегем түгел. 39 яшь, 40 яшь инде ул яшьлек түгел инде. Ир уртасы. Ир уртасы инде ул, әйе. Ләкин Хикмәт шунда Исмагыль кудалады. Кудалавын кудалады. Мин барып кайттым чакырган җиргә, анда бит чакырып кына сөйләшәләр инде анда җиргәме? Юк дидем мин. Однозначно юк мәйтәм, юк, юк, юк. Мин башыма китерә алмыйм андай берне. Андай берне күтәрә алмыйм мәйтәм мин. Минем хәлдән килә торган бер түгел дип. Чөнки мин әйтәм ич, татарстан эшләрен башка тормыш юктыр дип уйлый идем. Ягъни сезнең урысча әйтсәк, зона комфорта дип әйтү. Миңа бик рәхәт иде. Миңа ирек бар, теләгән әйберемне язасың, ийме? Теләгән җиргә чыгасың, бер нәрсә кирәкми. Хезмәт хакы шулай канәгатьләндерә. Нәрсә кирәк иде? Яхшыдан яхшы нәрсәм яр шикелле бит инде. Ләкин тормыш талай гына түгел икән, 9 ай үткәннән соң яңадан чакырдылар. Бер кеше гомле буларлык дәрәҗәдә, кеше турлык дәрәҗәдә булганнан соң, Исмагыль аннан кайткач әйтте, анда киткәндә әйтте инде, Миңназым, икенче тапкыр да юк дип әйтсәң, сиңа бүтән бер җиргә мешекләр инде, шуны белеп торсын диде. Ул миннән тәҗрибәле кеше инде. Мин ләкин аны аңладым инде, ул син барырга вакыт җитте сиңа дигән сүз булды инде аның. Ул мин алай дип әйтмәде, барасың, китәсең дип инде. Ул анда кеше түгел, бармакта кеше тәтәрән кеше түгел, шын журналист иде, күңеле белән. Шуңа күрә, ну, шулай туры килде инде, барырга туры килде. Ләкин ничек эшләгәнемне үзем генә беләм баштагы шырлардан, нишләгәнемне. Менә күп нәрсә чагыштыруда күренә дип әйтәбез без. Мин үзем шәхсән татар матбугатын, татар телевидениесен һәм урысныкы белән чагыштырып карыйм да, нишләптер файда безнең якка түгел. Һаман безнеке ничектер менә аналитикада радио телевидение булмасын, шул басма, газета, журнал булмасын, алар бер башка түбәнрәк йөриләр кебек. Читәлекләре сойрак кебек. Бу нилектән шулай килә? Әллә мин дөрес уйламыйммы? Беренчедән комплекс. Алдан ук әйтеп куям. Комплекс. Без һәр вакытта, безгә ярый инде, без әле үзебездә әле кем түгел дип, менә шундый икенче сортлы кыйренгән. Нан ел. Ну, әлбәттә тормышта да шулай бит инде. Менә бар халык, зур халык, бар кичкенә халык дип карарга хәтә Аллаһ Таала алдында барабыз да бер төрле, бер тигез. Фикерләвебез дә, әлбәттә менталитет дигән әйбер бар, тиге тарихи үткәнебез бар, ийме? Ярый-ярамыйларыбыз бар, һәр кайсыбызның, һәр халыкның үзен-үзен шәрәтләре. Ләкин мин безнең журналистика түбәнрәк, безнең куркак дигән сүзне кулланырга куркам, без инде менә ниерәк, юашрак дип әйткән сүз белән килешмим. Фактта килешмим. Чөнки менә мин сезгә бер генә мисал китерәм. Заманында, хәзер дә шулайдыр инде ул, кыюрак чыккан материалларны русчага тәрҗемә итәләр. Ну, татарча белмиләр бит инде, русча кемнәргәдер өстәленә салырга кирәктер инде, безнең контент дип әйтәбез инде без, әйме? Сәясәткә кагылышлы, икътисадка кагылышлы материаллар русчага тәрҗемә ителә. Берсендә миңа бер җитәкчебез өстәлгә салды да, инде менә бу сезнең материалмы, сезнең гәҗитә чыкканмы, ди. Русча язылган материал инде. Алып укый башладым. Беренчедән чәчем үрә торган айга булды. Беренчедән, ну, татар телендә алай яңгырамый ул. Икенчедән, татар бит ул һәр вакытта моңга бәреп әйтми. Аның җөмлә тезелеше бар, аның фикер сөреше бар, аның сүз сөреше бар. Ул икенче телдә әйтә. Ләкин баксаң күрсәң, русчага тәрҗемә итсәң, нәрсәне күзәтеп, ул кыт чыкмас дәрәҗәдә кыю икән. Безнең кеби әйтергә мәҗбүр булдым, чөнки минеке бит инде. Миннән алганнар җинче каттан караш турында сүз бара. Аны укучылар безнең гәзитенә алдырган кешеләр беләләр. Җинче каттан караштагы Наил Шарифуллин һәм шуңа шаштагы публицистик мәкаләләребез безнең Рәшит Фатхрахманов мәсәлән шул гыймы? Безнең журналистларыбыз алар русчага тәрҗемә итсәм бер генә дә миллиметрга ким түгел.
Чинки фикрлеу дәрежесе шул дөнья биеклегеннән торып, милләткә нәрсә бирә дигән, чөнки һәркемнең үзенең калынчасы бар бит әле. Безгә укучыга якынлаштыру шуңа күрә. Бәлки алар безнең андый мәкаләләр, андый авторларыбыз азрак булудан киләдер. Азрактыр бәлкем, азрак шуннан. Мәсәлән, безнең редакциядә икәү бар алар. Мин алар шуның өчен махсус тотам, шуларны махсус асрыйм кимәк мишле. Алар безнең башка эш белән шөгыльләнмиләр. Аналитика белән шөгыльләнәләр. Берсе сәясәт өлкәсендә, берсе икътисад өлкәсендә. Шунсыз була алмый. Шуны шуннан да без бит инде татар кая бара, без иртәгә безнең нәрсә көтә дигән сорауга җавап эзләргә тиешбез инде. Һәр вакыйгат нәрсә булса күрергә тиешбез. Без әгәр дә барып, теге менә бу булды, бу кайтты, бу китте дип кенә язабыз икән, безнең аннан ул дәрәҗәдә нибез кирәклебез булмас иде укучыга. Шуңа күрә һәм әлбәттә саклану бар инде. Без гомер буе сакландык бит инде. Сакландык, курыктык дип әйтсәк дөрес түгел. Сакланырга тырыштык. Чөнки бөтен әйберне ашып салсаң, син синең кылсызландырган мөмкин дә матур кенә. Яны безнең инде заман сүз белән әйтсәк, татар менталитеты. Менталитеты һәр вакытта да Алла сакласын имә. Ярамысын чыгарып салмыйк, мәсәлән әйтми гел дип бөтен әйберне әйтеп бетермибез. Идәге әйберне чыгармаска дип. Без бүген дә шулай дибез. Авызың тулы кан булса да төкермәскә. Безнең шулай күрәтелгән халык, әйе. Ләкин журналистика шуннан да дөрес әйтәсе, журналистика ул яртылаш кына була алмый. Анда хаклык, хакыйкат яртылаш кына була алмый. Кешене ышандырганда бөтен йөрәгеңне ашып салып языканда гына кешене үзеңә аудара аласың яки үзең төшендерә аласың кешегә. Журналистика ул ихласлык дигән сүз. Менә журналистика мин кай вакыт уйлыйм да мин әйтәм, ул һөнәрме әллә ул кешенең халәтеме? Чөнки журналистка укытып кына журналист булып булам икән. Ул бит шулук, мәсәлән, шагыйр, шулук язучы кебек ниндер бер талант иясе булырга тиеш бит инде. Шул яктан менә сез күп еллар үзегез журналистика факультетында үзегез әйтмешли тәҗрибә уртаклашкан мөгаллим буларак. Шулай да менә укытып кына буламы журналист ясап кешедән? Укытырга кирәк. Укытмыйча гына булмый ул. Чөнки һәр һөнәрнең үзенең стандартлары бар. Жанр дигән әйбер бар, шуннан формат дигән әйбер бар, үзегез беләсез, Сильвинида бар иде ул, аны белмәгән килеш сукырлар әлбәттә ияреп язарга була. Менә күрәсең, ничек язалар икәнлеген. Монда ничек язалар, тегездән ничек язалар, ияргә була. Ләкин синең багажың булмаса, син шул жанрларның каян килеп чыкканлыгын, ничек байыганлыгын, ничек булганлыгын, ничек үзең күреп, үзең иренеп белмәсәң, күп белгән кеше дә яза алмаска мөмкин. Җөмлә тезе белмәсәң, мәсәлән, шул татар телен әдәбиятын белмисең икән, әлбәттә. Мин беләм анда кешеләрне. Бик оста сөйлиләр. Ләкин яза белмиләр. Яза белү сәләте булмаган. Менә шулар, монда бит яза да белергә кирәк, монда фикер дә йөртә белергә кирәк. Уникумнар бармы? Бар. Бар. Менә бу Ифак Шихапов, мәрхүм, сүзебездә кабул барсын, әйме? Ул самоучка, самородок дип әйтәләр бит инде, үзеннән үзе килеп чыккан менә. Ул табигат андый ниләрне бирә. Күренде, яза башлады, әлеге дә бар Исмагыль, тартып кертте, хатлар язып ул вакытта, бөтен телефоннар юк, син язырга тиеш, синең кулыңнан килә. Әлбәттә, җөмләләрнең шатаклары бар, әтерне кая куярга икәнен белми, шуннан соң ул журналистка орфографик хаталар инде. Орфографик хаталар тулып ята, ләкин фикере бар, фикерләү рәвеше бар, әйме? Үз артыннан ияртеп бара, то есть яза белә дигән сүз. Фикере дә бар, һәм яза да белә. Менә мондый табигый ниләр очрый. Раиф Усманов тагын берсе, шул вакытта килде Киров өлкәсеннән ялашмасам әйме мәктәп укучысы ул үзе әйтә мин назама бит сез хат язып безне мине күндермәгән булсагыз мәктәп директоры шикелле мин әйтмичә мин мәктәп директоры миңа һәр вакытта әйтә син журналист булырга тиеш дип тертә тертә мине журналист итте дип менә бездә аңа мин үзем хатлар яза торам Раевка Раев син кыйып куйган журналист менә шуннан да аналитикасы да бар мәктәп укучысы өчен шуннан да гайри табигый булып сыйылды башта язадыр идем кем язган соң менә 16-17 яшьлек үсмерге фикер сөйләше түгел, ләкин бар анда кешеләр. Сирәк була, ләкин була. Сезнең Назым әфәнде менә тормышта карьер баскычыннан тагын да югарылак күтәрелү теләге булмадымы? Бер карасаң, сезнең телегез бар, төс кыяфәтегез бар, ораторлык осталыгыгыз бар. Менә шушы бер югарылыкта гына калу. Миңа ул сезне коллегаларым арасында әйтәләр инде еш кына. Хәрәле син фәләнне куйганнар икән, ни аның теле юк, ни журналистканы белми. Мин менә бәлкем шундый кешеләр эшләргә тиеш торган диюрында, чөнки шын журналистны шын журналист андый урында эшләсә әрәм була торгандыр дип уйлыйм мин. Шуңа күрә мин Татарстан яшьләреннән киткәндә дә әйтәм, мин шулай җылап киттем, бик авыр ирәндем. Хәзер инде монда бириктем. 14 ел шулай күп срок бит инде ул, 14 ел. Ләкин теге каядыр нидер карьера төзү башыма да кирип чыккан юк. Мин күбрәк язу шир белән ширлем. Язу мин бүген дә язам. Мин үзем дә язам. Менә авыл турында китабымны тапшырдым Аллага шөкер. Исемдә торадыр. Чөнки миннән башка авыл турында берәү дә язмый дир. Мин үземнең исемдә иң зур бурычны үтәдем. Әйткән әйтергә мөмкиннәр. Менә җирдә инде шунда
сілкініп қазаннарында өзінің, емі? 30 жыл ішіледі фәлән, ол тұрында бір кәлеме сөз жазмады бетірген мүмкіндері. 2 ел вақытымны әрем еттім дейді, мен де 2 ел вақытымны бағышладым шоңа, шоң фактурыны үйрендерге, шоңа интерге, ләкен ол үшін ішіліп шықтым, Аллаға шықыр. Пенсияға шыққаш бір күнде ішілемім деген сөзіңіз бар. Бар. Мұна тұрдан тұра аңларға ма? Не үшін шонды фикір әкелдіңіз қазірден әлі бит? Әлі уақыт бар бит, әйе. Бұл уақытымдан алда шонды фикірге, кейлерге нәрсесізіні мәжбүр етті? Лимон шекілі сығылсаң, әйтесіңдер ол сөзіне деп өлем мен. Мені бір нәрсе қалмайшы бүтін дүнияңы беріп ішлесең, шолай әйтеге мәжбүр боласыңдар деп өлем мен. Мен бік мауғушан кіші. Іш білен де мауғам мен. Өзімнің мауы болар, өмілінде мауыға мүшін бе екшен бе қылғанында мәселі, неме? Шуңа көре, бүтін күңіліне бергенінен сен теге мауыға бақытым әс қала мені. Мен етім, өзім үшін қайшы еңін шығы башларымын екен деп өлім, өзіме өзіме. Хам, ана әйтем де тілімеде шығайын дұл. Башта бұған әйбір жұнайыстың бетін ғамәліне шығайын дұл. Қатында әйті, әйтме андай сөз не дейді. Мен етмеші бұлдыра алмаймын ішін, нанда шуа тұям өзімді. Сенкі бүтін әйбірімді бергенінен сен екі кін мен бек шөп кіне қалған шекілі. Әғамір өте, шуқара жүгіріп өте айымен, мен бір ел өтті, екі ел өтті, 10 ел өтті, 14 ел өткен. Мен мұнда 14 ел өштермен деп ойламаған айым. Үш 4 ел тарталсам, рахмет деп ойлаған айым Құдайға. Ләкен, шындай хәл. Назым әфенді, сіз діни ғайләде өскен, тәрбиеленген бала, шулай бит. Сіздің әнігіңіз бір қашында 5 уақыт намазын қалдырмаған. Міне, діни тәрбие, діннің тәсірі сізге, міне, шахсан өзіңізге нешік болды ол? Сіз ана нешік қабыл еттіңіз? Сіз бір барбір совет мәктәбінде оқыған, атеизм шырында яшаған, атеизм шырында ішлеген кіші. Міне, екі арадан енді болса, міне шондай нәрсе деп айтамын, кирте ме, аңлашылма шаңлық, бір-бірсі білен күрешмәділер ме сіздің көңіліңізде? Күрешкендір деп ойлаймын, чөнки бізді әне мәрхүм айтады ғой, ей балалар, сіздің ішінде жауап берісі бар бит Аллах тағала алдында деп. Біз сіздің шул дәрежеде үйрете алмадық ғылымға, дінім ғылымға деп. Әлбетте ол теге әхлак жағына қараған қадірісін үйретті. Яры ярамайлары бар, яғни Аллаға шүкір 90 жасына жетіп мәрхүм болды. Ол бізді бик, мен 50 неше жасыма қадар ол менің әрешімде болды. Яры ярамын һәр уақытта келді. Аның рамкаларын үйретті бізге. Бұсы яры, бұсы ярамай. Не үшін ярамағанын үйретеді тұрғаны. Әнеге ең бірінші нем былай болды. Журналистикада әнеемнің сабағы да болды. Әнелер отыртқан ағашыны бір апаның кескенін көрдім де, бір әбейінің кескенін көрдім де, шыны уақыттағы совет неге білен, тәрбиесі білен. Ершейін шыға жазып жібердім. Мені шынды апа, шылай әнелер үстерген кішкенеден, қарап үстерген ағашыны кесіп, ап қайтып кетті деген сөзін. Әлбетте бастырдылар, Ершейін шыда, ну, Павлик Морозов, екінші түрлі бейттенде. Қайо фикірлі. Қайо фикір, Павлик Морозов, еме. Шына әне өтіртті да, олым дейді. Әсен білесің мәсің ол әбейіңінің кім екенін дейді. Мейтем, Фәхір Жамал әбейіні білә. Менді мейтем тек орамды еші. Әнің ері соғышты өліп қалғаны білесің мәсің сенде. Аның иінде кішкенегіне иінде ешегені білесің мәсің. Аңа дей ұтың керек екенін білесің мәсің сенде. Мен ол бітінің сабақ болды. Бір яқлығына ярамы деп еттім еші әлі бір яқлығына. Мені менің әнінің үстеген ағашын кесу мені көңілім әттейді, әм язып жібердім. Бұл бір. Ләкен екінші ғабар, ол апаның не үшін кескен? Бірден. Екіншіден, ол дей ағаш тағын үсәдей олым дей. Ол әрсіз ағаш дей, біз ұтытқан ағаш болса дей. Рәңге. Көресің бе, тұрмышының көп нелері бар, тармақлары бар. Әнегіз аңлаған әбейінің қалын. Мені сіз шул уақытта мәқәлі езғаннан сұң деп әйтегенде, бұл мәқәлі үшін уақытлар ұзғашынан күңілігіз нешіктер ялқынсынмадым, мен бік ялғыш үшләдім. Ол ғайып менде әлде бар. Мен ол кішіге... Ялғыштым. Әй, мен бітін ренжеттім бет. Ренжеттім бет олай бені мені. Олай бен мені сөкмәді, мен кішкене болсам да ақыл үйретмәді. Ләкен ұзып кеткенде мен аның ренжуін сезедірейім. Мен ол ренжуіні бүгінде тұям. Мені шол нәрсе тұта мені. Ол бет, мен аның үшін жауап берешекмін ақиретте. Сізге әнегіз гіл әйте тұрған болған. Олым 40-тан ұзған кішінің кәфінлігі болырға тиеш. Кәфінлігіні әзірләп қой. Ол ғымыр тіләп тұра деп әйте тұрған болған. Шолай, әне, шолай әйте. Міне бұл сөзләні сіз неше қабыл еттігі сіз аларыны? Міне, мәселен, мен оларыны, ол юлларыны оқағашында нешектер істілі суықлы болып кеткен шекілі. Яғни, есен уақытта шондай әйбірләні әзірләп қою. Өлім бек яқын ғана жүре екенін аңладым мен. Менің қолымда жан берді. Әне ғымыр бұй тіләді, олым үш күніне ауыртсаң екен де жұмға күніне мәрхүм болып жұмға күніне жер қойнына кірсен едіп тіләді. Бірден әйткен сөзі шолай дейді. Ятса, тұрса, шаяртып, қай уақытта. Нәк шолай болды найыл. Шанасың ма? Үш күніне ятты, анда да тегі өз аңында болды, ақылы болды, бірден сөзлерін әйтіп қалдырды, бірден бәқілләшті,
Хем үзілдерге бір 20 минут қалғашқына тілсіз қалды. Көресің бе? Шул дәрежеде яқынжыры ол біздің өлім. Хем өлімні бір мәртебе көрдім. Менің итегімде екі кіші өлді. Бірсе әнием, бірсе екінші көршіміз. Мен көз алдында. Дүниядан кеттілер. Дүниядан кету ол бик кішкене ғана нәрсе екен. Біз ана тегі яқын кетірмеске тырысамыз. Ол бізден ерақ жері шекілі тыйылабыз. Ол шынында бәлкім 40-қа қадар шолайдыр. Әнінің аның сөзінде хақылық бар деп ойлаймын. Ол біліп сөйлегендер енді менің аңлауымша қазір білуімше 40-қа қадар кіші дүнияны бик ауырлық білен өзләштіре. Тәжірибе топлай. Һәм ол 40-қа қадар ол бик ұзақ барыр шекілді дүния. Һәм 40 жастан соң дүния бик тез үте башлайды. Өмір дұрысырағы. Чөнки ол үзләштірді, бүтін нәрселерді тұрмыштағы бүтін нәрселерін білді, һәм ұштан бойынша ғана бара. Кін туа, кін біте, ай башлана, ай біте, 40-тан соң. Шулай деп айтады мен, һәр хәлде ғалимдер де айтады. Шуңа күрә өлімнің нәрсе екенін көргеннен соң, өлімнің нәрсе екенін аңлағаннан соң, ол апқа дейін нәрсе. Неше енді, сен дұстарыңа, яқынларыңа, ғайледегілеріңе мәшақат тудырмас шығыны болса, біздің әні ғұмыры бойы әрші сандығы бар еш, ол емес, ол сандыққа әнінің бір елі да өтті, сандықта бүтін әйбір бітті де. Міне бүтін бірне шекілі, ішісіне, біздің татарда бітті, ішісіне, жидісіне, қырығына, әм елына бірне әзірлеген шекілі бүтін нәрсе қастерленген болады еш. Міне шыны қастерлеген ғұмыры бойы. Шол жетті бітті әнінің елінден соң. Әне шуңа күрә өзінің вазифасы деп еткенде мен ұлым болырға тиеш деп. Ләкин хәзер хөкүмәтте қайғырта башлады кіші өлім жетім турында. Бизнес. Бизнес та деген аңа иерді. Әбиге әдә әйткен мен әбиге әйтті хәзер хәстәләп тұрасы жоқ ұлым. Киеуді әне де бардың тілесең де мешіттен, яки тілесең де неден барып алдың де комплект деген. Бүтін әзірленген, қойылған, нәрсесі деген хошбойларына қойылған бүтін әйберлері бар. Тойс, аның үшін қайғырасы жоқ. Әлегі ол әлбәтті проблема болған көрейтілгендер енді. Шынки, совет заманда өзіңіз білесіз. Марлы табуы проблема еді. Аннан соң Ақбес табуы проблема еді. Өлген кішіге фәлен жазып, мобилер тақтасында фәлен. Ну, шынды замандарын өттік бетінде біз. Бәлкім шыңа өткенге көрейі еткендер енді. Бәлкім. Миназым, мені бұл сұрау еш беріле тұрған болса да, мен бұл сұрауыны шитте қалдырсам дұрыс болмас кібік. Бигрәкте иратлар үшін ғойләні ол мына шын тояныш деп айталар еме. Әлі қатын қыз нешікте яғыз болса, әлі ол тұрмышын алып бара, яши, әміне иратларының көбісі яғызы ол күшіліктен шығып бітірге мүмкін деп айтабыз енді. Сіз өзіңіз шәхсен мәселен яғыз тұрмыш алып бара алған болар едіңіз ме? Динге келген кіші қарап болмасқа тиеш. Чөнки дин бұл нәрселерінің регламенті бар динде. Ярый ярамайлар. Әлбәттә, беренчедән диндә ялгыз булырга ярамый. Беренчедән име. Ләкин язмыш сине ялдырып калдырган икән. Мин мәсәлән үзем бик рәхәтләнеп яшим. Хәзер дә менә Аллаһка китәм. Хатын да шалтыратып кына белә, син исән сауманда нишләп йөрисең дип бармаган вакытларында инде. Мин бик тансыклыйм ялгызлыкны. Әгәр дә чынчылап әйтсәк, мин үзем хылкым буенча да бәлкемдер. Мин журналистикада теге әйткәнемчә бөтен қалымды энергияны беріп бітіремін, чөнки бізде кіші зіл, мен журналист кішілай болға тиіш. Жылап келелер, сүйініш білен келелер, нәғрайлар ұрып келелер еме, бәхәсләр шәйләр, яки енді халберге кірер, бізде күні бойы кіші зілмей. Редакция, нормальный редакция енді, газет редакциясы, журналларда лайық түгілдір деп ойлаймын мен. Күнделік газетте шулай бола. Шыннан соң, Аллах айтқаннан соң, мен есер кіші шекілі киініп аламын да, ойлап, жырлап жібересің, жерге ұшасың, шында өз ішіңді ішілесің, мұнша яғасың, суға барасың, су бойына барасың, орманға түшіп кетесің. Ол мен бик танысып, бик рәхәт, һәм анда тұрмышында рәйте барана. Анда фәлсәфи ойлар кіре башқа, анда екінші түрлерге кетіп қарай башсың тұрмышқа. Анасын балалар қайта, анда тұрмыш ол һәр уақытта бұл, менің балалар қайта, ұнықлар қайталар, бабай фәлән итәбіз, деген итәбіз, анда шау-шу, мәшәқәт башлана. Ләкин ансы екіншіне, Аллах кеткеннен соң, уф деп қаласың һәр уақытта, әне де тәдірие, ейме? Қайтса Ирак, қайтса қонақ, кетсе Ирак деп, шының шекілі бар аның нелері, рәхәтлері. Ләкин аны теге трагедия деп қарауға ярамай. Кіші бит һәр уақытта да теге барлығына да яшәмей, һәр уақытта да достар белән де яшәмей, һәр уақытта да яшкене болып қала алмай, аңа әзір болып тұра керек. Дин мұңа үйрәтә бізне. Сіз әти болара қызларыңызға, Айсұлу білән Гүлназға, міне тулысын шәминаларға тәрбиелі алдым деп әйте аласыз ба? Әлі ол процесс хаманда дауам ете ме барыш? Дауам ете. Біріншіден мен тәрбиелемедім ана дұрысын айтқанда. Мен іште болдым шынында. Қайтып кірмедім. Хатыным менің оқытушы, тәрбиеші, менің фикірдешім болды. Ол тәрбиеледі балаларын. Шынында балаларын ол тәрбиеледі. Ләкин установканы мен бирәдірейм ишәрләрше. Менә
Алла сақласын, былай бола көрмәсін, Алла сақласын, былай болмақ көрмәсін деп. Әлбетте, қатын қызың да тірлесі бар бетінде. Нәрсесі бар енді бітін дүниесі шуңа қырылған деп дейтесі, келе қай бақытта қатын қызының әне кішіңінде енді. Бітін балаларда шуңды бет, ұлғына ондай болмасын деп, мені менікі ондай болады еш тұғыл деп етедір емін. Бізде ондай қай болмады, біздің қайледі. Менің қызларым, мені шуңды болады еш. Әгерден ондай болады екен, сен жауап берсін деп етедір емін Резидеге. Ана көре біздің ұлдақтан бек қаты қойылған е. Сенке мен ғайлайда шылай көрбісті. Біздің әти шылай бет етір. Әти шабашқадан қайтып кірмейдір е. Біздің ауыл қалқызда шы ең. Әнеге етіп қалдырадыр е. Әмін әмін білем, алты бала бет біздің. Мен екеугіне. Алты бала еме. Үш құша біл, үшлерін тек шыра білді бет етір. Мен шылай тұрып, әне біздің қойтқаш әтеге ачуд бер әдірейм. Мінәмісі тыңлады, мінәмісі тыңламады. Біздің қытбарда қалмайдыр енді. Мінә шо? Мінә сізнің ғойла ол шын мағнасында тотар зиялысы ғойласы. Өзіңіз журналист, қатыныңыз педагог, ғымыр бойы тотар тілі әдебиеттін ұқытқан балаларға. Дұрыс болса ол мектептен туып кеткен. Мектептен туып кетті, жынады мектепте де бір түрлі шешілерге бола. Келешесің дірейме, мектепте шымартып құна жерге бола. 35 сағат ұқытам, 32 сағат ұқытам деген тұшаларын бір іштен мен. Хәм шақ құтам, аның қайтар ұқытып бұлыр ем екен, әгерде бітін жаның тәнің бір бірсен. Бірден, екеншіден, көп болса да бәлкем әлі ішлер ең, аның ғайретін шегірген нәрсе татар гимназиясының, рус гимназия, қатнақ келенуі. Ол татар балалар, мен де татар балаларына рахаттарын оқыттым дей. Оланың балаларының ғұрланып сейлей бүгінде, шын татар еңгез гимназиясында оқыған балалар тұрында. Лекен, сынғы уақытта Итбаш Сойрайқа кеткеш, мен рус балаларына Мәхдеевіні аңлаталмым дей. Мәхдеевіні аңлатыр үшін бала тілінің асылын білігі әтейш, негізін білігі әтейш дей. Шын ал көре, мен русша бата жемірі татар әдебиеті дәрісінде русша ұқытырға мәжбүр екенмен, бұл менің іштейінлік қызметім дей. Мен бұлай іштей алмайым, мен бұлай ішлемейін деп кетті оланына. Сынан да. Ол ғажиз болып кетті. Әгер де ол татар балалар, ол әлі тезген кетесі түгілі егер де татар балаларына, шын татар балалар білен. Ол бет, шынан да тәрбие, тұшы бет ол білім берушіген әйтігер ол. Ол аның шының арасында тұрмыш сабақлары бейді. Өзінің яңадан ол әтедір, нашар балалар ек деп. Әлінде балаларын сүкмекші болар. Қайбірлерін шыңынан сұнтығынан мәктептен жіберу яған қарайлар тұғын үші. Мен де ябыша дұрым, шатты ябыша дұрым. Нашар жегіт түгіл ол. Нашар қыз түгіл бұл дейіп. Шыңнан да ол шын ұқтушы өзі. Лекен мені шушы тәрбие кез вақыт қала башлады. Кәғаз дегенде тұтыра керек. Журналының электрон журналының. Исап, хисап. Хәм шының үсіне тағын русша ұқыт. Татар әдебиетін русша ұқытып қара, ол шыңнан да ол кішіге жаза. Мені ол аның тұйығының сәйбі шындағына. Мені енді тіл тұрында сөз шыққан екен, сіз мені ғобғади тотар кішісі, тотар егітті боларақ, бүнгі күнде мені бұл мәселеде келіп туған өзғиетіні нешік бейелер едігіз? Сіз аңа бұр шыласыз мы? Әлі біз аны өзі біз артық көпіртебіз мі? Біз аны көпіртмейбіз, Данил. Мен аны сыңынан, мен әлбет аның ішінде қойнаған кіші нешік. Аның нешік барлыққа келгенде білеміз, біз журналистлар шының ішінде қойнадық бізінде. Лекен мен қазір баш қата барсам, бұл халден нешік шығырға дейіп. Шынки ситуацияны сіздерге бола. Мен, мәселен, қаршы әр вақытта да біз бітеміз деген сөзінің еш қолдану ұяғында тұғыр. Мен өзі біздің журналистаға дейтем. Әгерде біз кішіге шынды ұстанық көбіреміз екен бітеміз деп, кіші бітешек. Бала қадар шылай, сен нашар деп башына соғып өстіресе екен, ол нашар болашақ. Яхудлар нешік балаларын өстірелер? Сеннен де талантлы бала ек, сеннен де жүнді күші ек дейіп, бізге шылай өстірей керек балаларымыз. Мен өзім шылай өстірге тұрыштырым өзімен балаларымды. Хәр вақытта бір қашында да андай кемсету, яғана қарамайым татарлық нейінбе. Екіншіден, нешік шығырға дегеннен. Әлбетті теге ғайледегіне, әркім өзінше бұлдыралған шаттырышыға нешік деп айтайым, ғайледен ішіледі, ярар болды бүгін менің ұнақларым. Қайта мен қазір бүгін ешірак алаға не ясым, замечен ясым. Олым, айдан мәйтем, сен мен бірін рұшаға күштім бүт яңадан дейм. Яңадан қайтарам тегіне. Сенке балалар бақшасына бара русша сейлеше. Мәктепке барашақ русша сейлеше. Қысқы дайыре... Құллану дайыресі болады еш тіліні. Ғайледе иренген тіліні құллану дайыресі болады еш. Біз аны қазір жетекшілер бізді аңдай бұрсады. Біз нешіктір бұлы барса да айтамеш, ұшанды күзіңізден бары, шай бары деп өлік, алайдана түгіл екен бейді. Бір вақытында шап етіп, ябылды, еме? Шлюз ябылды. Хәм тағы да ябылдыға мүмкін тұра бара. Әгер де біздің, өзі біздің, әр қайсы біздің түлке, мінді, әр қайсы біздің журналистларыңына түгіл, әр қайсы біздің, өзі біздің үліші кірмесе. Міне, шушы арадағына редакцияға бір актив жамағат үшілісі келіп, депутат табылы үшілеген кіші, ұлда келді, аның бұлай сейлеші бұтырды, сағаттан артық сейлеші бұтырды. Нешілерге? Ұл жамағат гражданлық жамғаяты тізімейші, әм аңа әркімін тартып кіртмейші, міне бұл біздің тілекілеріміз есепке алынмай ашақ.
біздің әр уақытта халқымыз отыра. Әне жетекшілеріміз сайланған бет, Алла халетсінде. Жетекшілерге жамағат таянырға біз керек. Біз деп еткенде мен журналистарына көз атып, жамағатшылық. Жамағатшылық, әр қойсы біздің тұрған жамағатшылық. Таянырға керек. Мен Тимур Шариповичтің нәрсе деп айтқаны. Мен центрист деп айтады, емі. Ләкин менә бу ягымда бар булар, бу ягымда бар булар. Менә җитәкчеләргә нәк шул кирәк. Җәмәгать минем халкым бар менә. Алар миннән таләп итәләр, алар миннән сырыйлар, алар миннән көтәләр. Әгәр дә без ярар, җитәкчеләр аны беләләр, бездән яхшырак беләләр дип утырабыз икән, аларга таянырга урын калмаячак, таянмасы булмаячак аларга. Шуңа күрә мин журналистларның да, укытучыларның да, авылдагы пенсионерларның да үзләренең җирле үзләренең хәзер бүген арта торган вакыты, абруе күтәрелә башлады, аларга акча килә башлады. Алар уйларга тиешле. Без иртәгә нишлибез җәмәгать? Әнишә булай булды. Җавап бирсеннәр безгә фәләннәр. Бу рус теленең бездәге теге Шайпулышы каян килеп чыкты. Бер уч ата-ананың плакатлар күтәреп, менә шундый погода ясауыннан килеп чыкты. Бездән белеп торабыз. Әллә бөтен рус халкы шулай дип уйлыйсызмы сез? Алай түгел. Менә сайлаганда күренде, алай түгел бөтенесе дә. Берничә оешкан алар әлбәттә ручнойлар иделәр, әйме? Алар нәрсә кайсы вакытта чыгасыларын белделәр, нинди плакат күтәрәсәләрен белделәр. Шулар погода ясадылар безгә. Моның бит чокымы хәзер инде әкренләп мәктәпләрдә менә балалар бакчасына күчеп бара. Менә балалар бакчасына күчә. Шул балалар бакчасына күчмәсен өчен безгә җәмәгать әйтергә тиеш. Менә минем балам татар балалар бакчасына йөри. Нишләп аның белән русча сөйләшәләр, яки нишләп ул русча өйрәнгән, яки нишләп аларның группасында русча сөйләшәләр. Әгәр дә без аны күрмәй башка сорасак, ярар инде, бүгеннән менә Әлбәттә, ярарның башы ауыртмый, сүздә юк, ләкин эштә бармаячак. Ягъни монда ата-аналарның бергәлеге, һәр кайсыбызның ата-ананың, әби-бабаның, шуннан соң олырак үскәч, һәр кайсының үзенең позициясе булырга тиеш. Шулай булганда, җитәкчеләр дә безгә теге урыш әйтеп әйтсәк, безгә карап эш йөртә башлаячаклар. Чөнки без бит аларны сайлаучылар, без бит аларны таләп итүчеләр. Таләп итмәгәч, кемгә кем нәрсә тиешлеген кем беләсең аны? Яңны теге тамчы таш яра дигән кем? Нәкъ шулай. Без аны моңарчы сизмәдек, без аны белмәдек, без әйтәбез. Депутат икән, ана эше бар, шул ул сөйләсен, ул законнар кабул итсен дип утырдык. Җәмәгать депутат бит ул соңгы инстанция гына. Без аңа мәҗбүр итәргә тиеш, без аңа таләпләребезне куярга тиешбез. Менә болай булмаса сайламыйбыз, менә болай булмаса без нигә чыгабыз, пикет кашабыз, менә болай булса без хат язабыз. Безнең теләгебездән була, безнең кирәгебездән чыккан таләпләр була. Бу очракта инициатива остан чыгарга тиеш. Шулай булганда беркем дә беркемне гаепли алмаячак. Әгәр дә куркышып туктан бу шоком үтсен әле, аннан соң күп бер вакыттан соң яңадан кайтыр дип утырып торсак кайтмаячак җәмәгать. Бу теге безне санап атылган шар бу. Бу шардан соң тагы да зуррак сынау киләчәк. Әгәр дә без үзебезнең кемлегебезне, нәрсә теләгәнебезне белмәсәк, булачак. Менә без еш кына татарны татар итеп, авыллар саклап калырга, калачак дип калырга тиеш, калырга мөмкин дигән сүзләрне еш әйтәбез. Сез үзегезнең һөнәр буенча, профессия буенча да журналист буларак та, авылларда күп йөргән, күп аралашкан кеше буларак, сез ничек тасвирлыйсыз, ничек бәялисез бүгенге көндә менә безнең татар авылларының торышын, тормышын, андагы халыкның яшәешен? Сезнең бит хыялыгыз булган менә яш вакытта йөргән авыллардан тагын бер кат йөреп чыгу. Алар ни хәлдә микән шул вакыттан аралыгында? Кайсы якка үзгәрделәр микән? Мин хәзердә йөрим инде, хәзердә булам инде. Там нинди тенденция күзәтелә? Без белгән, без элек белгән авыл юк инде. Айва, Кызанышка каршы. Без элек белгән авыл юк. Үзенең төпле традицияләре белән, үзенең әби-бабай белән яшәгән һәм чылбыр изелмәгән, теге тормышта, тормыш тәҗрибәсен килгән әби-бабай белән бергә яшәгән. Без һәрвакыт менә шундый патриархаль семьяның бит аның үзенең формуласы бар. Әби-бабай аның ярышында әти-әни һәм балашага. Менә шундый эш буын бергә яшәгәндә ул күчеп бара әкрен генә, мен әйтмеш әле, оныгын тәрбиеләр. Менә шу аның бөтен хикмәтләре шунда гына. Шулай күчергә тиеш тәҗрибе. Тормыш тәҗрибәсе, тел тәҗрибәсе, дин, барысы да шулай күчмәсә, аны мәктәп кенә җиңә алмый. Мәктәпнең бит аның үзенең дә ниләре бар, шаукымнары бар. Менә хәзер безгә русча гына укытырга дип әйттеләр. Аннан ничек бирергә ул? Анда белем бирсен ул, тәрбия бирсен ул. Шуңа күрә авыл бүген вакытыдан җирип шәһәргә җири. Кукмарадан башлап, әйме, бу якын тирә районнарны әйткәндә үк инде ул вакыты белән эшкә җый, ул бүген дөнья куа. Акча эшли бүген. Һәм авыл мәҗбүр. Мәҗбүр, һәм ул авылга ияреп кайта рус тилеме, шәһәр культурасы ияреп кайта. Нашар мәгънәсендә культура. Ягъни зимагурлар. Әйе, менә шундый. Бүген бар, иртәгә кирәкме? Шуннан соң мин чыгып утырам, үземдә бездә авылда бик наратка кайтып утырам.
татар балалары үтіп русша сөйлесіп отырады мектепте. Сіз бит сенде татар, сенде татар. Бұсы шәһәрден қайтқан, бұсы ауылдағысы. Ауылдағысы да мынадан нашар білмей. Ол аны өзінше енді теге дәлелдемекші болады. Мен сен білен теге бір дәрежеде кіші, мен ауылда ішесім де сен білен бір дәрежеде білен рус тілін демекші болады. Мен әлбетте теге замечание жасаушы алар татарша күшәләр, ләкин мен бүтін жерде мен бола алмаймын. Яки анда бүтін кішіде әби бабай бола алмаймын. Нишеп мұны итәсіз деп әйту. Ләкин нашар ғадәт тез ере бит инде ол. Шуңа күрі ауыл бүгін екінші, мен шул ауылының да біз аны өзгерттік бүдін де, тұрша тұрмаша, оптималләштірдік мектеплерін, ікісін бір еттік, бірсін жоқ еттік, шуңа орта мектеплеріне зұр нияға көшірдік, район өзгерттеріне көшірі бітірдік, біз өзіміз де өзгертеміз біт аны, өзіміз тіге аяқ білен тибе, тибе өзгертеміз мектепіне, фермаларын бітірдік, шуңа іш қалмасын деп, ол іш қалмасын, қай барға тиісінде. Шуңа күрі бүгін Фәрит Халилович менен сұрашқастас, шунды сұрау берді Фәрит Халилович мен айтамын. Ауылларына юл еттік, рахмет. Тегі ғымыр юл көрмеген ауылларға юл көрі енді мені коммунизмді әрші башалылар секілі. Қазір ауылыны ішлетіре керек. Ауылға кіші іш іздеп шәйірі келмеске тиеш, іш бұлыға тиеш аның мәншу ешеген жерінде. Оланда жетештірсін, жетештіргенін, ішкертсін, ішкерткенін сатырған мүмкінлігі болсын, кооперативлар. Мені шуын, бұл әлбетті көңілге жылы кірді енді, біз аның тәжірибесін үйренерге барабыз, бізде де болашақ ол деп. Сондықтан біз шул ішін ішлемесек, ауыл бітешек. Мүмкін де бетінде ауылдар өзіңіз айтқандай ішінен де газы кірген көп бүтін ауылдарға деп айтыңыз. Жұрттар енді Аллаға шүкір ме? Юллар енді шақты енді юлсыз ауылдар бик сирек кінә деп айтуға керек. Бик аның теге бик аз юртлы ауылдар ғана қалғандар енді юлсыз. Іш мәселесінде қазір бит екінші жақтан қарағанда мәселен шул ауыл қожалығы тармағында біз айтамыз технологиялар шул қадар өсіш ала бара, яғни элек 10 кіші ішлеген әйбіріне, бұғын күнде бір кіші де ішілі алы. Яғни, өзінден өзі оптималләшу бара ауыл құжалығында да процесс. Шулай мега фермаларын көрәбіз бітінден дейін. Анда бірнеше кіші, неше мәңірлеген хайван білен идарә етейме. Ләкин жамай бізге өліп табырға керек екіншісінде. Ауылда ешеген кіші ішілі бұлыға тиеш деген нәйттік бітәлі. Ол әгерде шулық дәулет, хүкімет сейсеті бұлыға тиеш ол. Башқасын, Данил, мен башқасын әйбім. Сыйыр сетін халықтан фәлән тәңкеден түгіл мене бүгінгі шекілі талап 15, 17, 20 тәңкеден түгіл ме? Әгәр де сен екі мәртәбе көре ақша төлесең екен, сиырында асырай кіші, технология деп та тұрмай. Ол бетаны бүгін не үшін асырамасқа мәжбүр болды? Бейесі жоқ. Аның ашатқан ризығын қапларлық та дәрежеде де файда кетірмегенліктен, мұның файдасы жоқ деп кіне ташлады бет ол. Асырай шақлар, ләкин аның үшін хүкіметінің әзірек ирақ қарауы керек. Біз бұл ауылын әлбетте жылып бітірілешек. Яки ауыл мені бүгін не үшін? Әйттім іші әлі. Қайтып шықпар орынмен ауыл. Клубы еуғаның, аның мектебі еуғаның, іш орыны еуғыл. Ол енді бір тұлай тұрақ шекілі. Қайтты, жылы резігін ашады, яңадан ертебілен таң тешеген тұрды да, яңадан шайға жылып кетті. Мен үшінде тұрақ орынығын ауыл. Андай ауыл татарға тірек бұл алмай. Татарға язушы да берелмей, татарға журналиста берелмей андай ауыл. Анды ауылда қалмай алашын ки, балалар... Аның рухы ең. Рухы ең ғана, біз білген татар ауылы тұғыл ол. Мені біздің ауыл, біздің ауылда да 500 қожалық деп айттым мен емес. Шығырданда тағы да көбірек 2000 қожалық емес. Башқа мешәр тіпетлерінде білеміз, анда бар. Ләкин анда да көбірек, анда әлбетте кіші өзіне ішін тапқан. Ләкин біз анда да шушы мектебін неге салмасақ, егіні өз тілінде білу мүмкінлігі тудырмасақ, шулық халқалқалашақ, шулық күнді кіші ол, бүгін аңа ершіге керек шул мақсатқа, ақша алды, квартир алды, фәлен алды, шығып кетті. Ол біздің халықның шығанағы болмайшақ. Міне, сіз өзіңізді әйінде тұрмышығызның ғымыры өзінің көп өлішін шәһәрде өткен кіші, ешеген кіші. Сіз өзіңізді енді мен шәһәрләштім деп әйте аласың ма? Әлі сізде бар бір жерсу хисі яшаймы? Ауылда туған кішіде жерсу хисі бітпейтін андыр ол. Мен бұрылып қарамасқа ерендім аңсы. Ана қатын да ғажапленеді рейін. Нешегінде сен шулай тіптігі. Жыламасқа ерендім, бұрылып қарамасқа ерендім. Яғни сіз өткендер білен ешамейсіз? Шынке өткендер білен ешау кішіні бітіре. Өткендер білен ешаға ярамай. Өткендерге анализасы білдіре керек, ләкін қызғаныға ярамай. Тіге ах етерге ярамай, өкінерге ярамай. Өкіні кішіні бітіре. Ол іштен ашы кішіні, ол тіге пластыр шекілі. Хинд философиясынан бір студент ағыларында ұқып шақ қатқан емей. Қара әлметін бұлар неше еткенлер екен. Мен ол уақытта жылап отырады дейм, ауылын сағынып. Әнеге қайталмадым бұл атына да деп. Ауыл баласы шу бетенде, әр уақытта жылады. Зұр мегаполиска келгеннен сан. Шында хинд философиясынан алып ұқығаннан сан бетен. Қара әлінде ақылы фикір екен бұл. Ол уақытта бігі аңа бітірмеген мен. Лекен мен өзімді өзім мәжбүр еттім. Жыламасқа, һәм бұрылып қарамасқа артқа.
керек керек мәңге. Улай бір керек ол, ират кішіге керек те керек, ай вақылы, ләне шар үшін керек, ләкін көңілінің түрінде, бары түбінде, түпкілінде ұтыра ол. Мен бит тіктігінің ола қайтып жұрт алмадым бүгін. Шәрден де ирак болмасын, ләкін ауылда болсын деп. Мен амында да еткен нәрі, салмышы дағына бар, нешеп сенің бит, неңде, долымшысында бар, енді сенің фәлін 5 соты жергіне шынан табырлар енді деп. Мен етім, анды жер керек мен дедім. Мен әнек шынды, кішкенегіне, тұнышқына, қайтып сыйына тұрған. Ауылша ауыл. Шын ауылы, өзің рухы болған ауыл керек еді. Аннасы мен ап қайтқан досмалайым да, өзінің зор ауылын ап қайтқаннасын, бит аманға бетім, йоқ, мұнды ауыл мейтем, мен мұнды ауылыны білем, мұнда тегі рух йоқ. Кішілі матайбылайын шабалар, машина, бүтін жерде асфальт деген деймі. Тойсы ол район өзегіне тартым, хәм шәр шауқымына тартылған. Мен мейтем, мен кішкене бір рухыл ауылды бәйшке, әне сен Аллай өсіп фәлені ауға бар енді деді, анда деді. Тауық шыбышлар егіріп еритіған ұрамлы? Сиремлі ауыл, біргіне яқылы, рахаттанып шығасың, бүтін дүния көріне, дүния турында ойлайсың, өзіңнің миссияң турында ойлайсың, өзіңнің яшайышың турында ойлайсың. Мен шулай деп әзірек кіне өзіңнің асылыңа қайтасың аннан соң. Мен сіз айттыңыз, яшайыш турында, дүния турында ойлайсың деп. Егер бүгін істеліклер жазырға отырсаңыз, оны нендей уақиғадан башлар едіңіз? Мен өзіме деген уақиғалардан башлар едім. Өзіме деген, неше кеттіріп бір ауыл баласының, мен ашушы, нашар ма, яқшы ма, өзінің ішіне келуі, өзінің шу кішілерге аралашуы, шынки, мен ашушы, мен айткен шәтеге, ұшыратлы кішілер ұшырап, өзімізше ұшыратлы деп етемізінде. Ол кішілерің ярдемін алмаған болсам, әм аларын қайыр қақылы мінесебетіне душар болмаған болсам, мен бүгінгі секінде мұнда отырмасым, ғам мен бұл үште әшілі ямасы едім. Дүния шолай қырылған, Аллах тәлі бізге әр кімге мен қалса өзінің миссиясы білен жібере тұрғандыр деп өлем. Шол миссияны өтегенде Құдай тағаләнің ярдемі бол. Біз әні ұшыраттылық дейбіз, ол кішілерің бізге ярдем етуі, мен шушы жолдан бұрылмасқа ярдем етем мен қалса. Мен көп кішілерің саны ұяламын өзімді мен шушы жолда. Ұшыраттылығына, ләкен Алла мені тіп рөліне өтегендер, тіп вазифаны өтегендер, мен қибламынан тайпылмас үшін. Шында кішілер болды дүнияда. Һәм мен өзімді, өзімнің кішімнен келген қадар шол вазифаны өтеге тырысам. Мен бүгін ауылдашларым келе, туғандар келе, қолдан келген қадар сен ярдем етеге тырысам. Әлбетті, ақша білен түгіл, журналистің ақша білен, андыңы білен түгіл, таныштық білен түгіл. Ақыл білен, фикір білен, нәрсешілеге, тәжірибе білен, нәрсешілеге, ата-анасына. Шынки шауқым деген ебір бар. Бүтін кіші шабатыған үнеліш бар. Ләкін біздің еште, әм біздің еуалықтан қарағанда тұрмыш екен шеректірлі көріне. Мені шу, өзімнің тігі, өзіме өзім сұқланы турында сөз бармай. Қайбір кішілерің оқимын, мен оқи алмаймын ол кішілеріне. Өзінің биографиясын жазып, өзінің биография кімге таңса енді ол? Егер де ол сенің тұрмышыңда басқа кішілеріне тұрмышы шағылмай екен, һәм шул шырдағы ауырлықлар, екі проблемалар шағылмай екен, анда танымай екен өзін өзі. Керек ме андай бір, қызық түгіл ол андай бір. Һәр кім өзінің тұрмышын яши, һәр кімнің өзінің өзіншеліктері бар. Ләкин ол міне шулай болады. Һәр кімге тиетіған бір болады. Назим әфенді, рахмет сізге қызықлы фикірлеріңіз үшін. Міне өзіңізге өзіңіз болдырған есіміңіз ұзын ғұмырлы болсын. Амин. Рахмет. Рахмет өзіңізге. Ұмыршылар сізге. Сау болыңыз.